Ат спортының биылғы маусымы өз мәресіне жетті. Осыған орай Арғымақ ипподромында бәйге өтті. Биылғы ат спортының қорытындысы мен келесі жылдың жоспарлары жайында әріптесім тарқатсын. Бұйылғы бәйге маусымы жоғары деңгейде өтті. Бұған дәлел тек Қостанай облысының көлемінде 8 бәйге ұйымдастырылды. Үздік деп танылғандарға берілген автокөліктер мен бағалы сыйлықтарға жалпы құны 90 миллион теңге бөлінді. Жабылу салтанатына орай өткізілген бәйгеге 30 миллион теңге қаржылай қолдау көрсетілген. Өздеріңіз көріп отырсыздар, сол биылғы маусымның жабылу жарысы. Астана, Қарағанды, біздің өзіміз Қостанай облысында. Сіздерді құттықтаймыз. Екі жыл құтты болсын. Бәйге жоғары деңгейде өтіп жатыр. Енді оның ішінде біздің биылғы жылы сол Қостанай жылқы тұқымына деген өте жоғары деңгейде көңіл бөлініп отыр. Өйткені сол өзіміздің қазақтың қазанаты Қостанай жылқысы. Соны енді дәріптеп жатырмыз, көтеріп жатырмыз. Үлкен сыйлықтардың бәрін сол Қостанай жылқысына деп Осы жылдың соңғы ат спортында ұшқыр және аламан бәйгелері бойынша 27 шабандоз бақтарын сынады. Солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола, Қарағанды шаһарларынан келген қатысушыларды Қостанай өңірі ыстық ықыласпен қабылдады. Биылғы жылы астықты өлкеде Қазақтың қазанаты атауымен жергілікті жылқы тұқымына ерекше ден қойылуда. Келесі жылдың өзіне де әзірге 8 бәйге өткізу жоспарда бар. Биылғы жылдан көп болмаса, кем болмайды дейді ат спортының вице-президенті. Келесі жылға деп тек қана Қостанай жылқы тұқымына 5 бәйге келесі жылға да дайындалып отыр. Биылғы жылы 5 миллионның үстінде ақша бөлінсе, келесі жылға 60 миллион. Енді келесі біздің 2400 метр қашықтыққа барша біздің шабандоздарымыз дайындала жүрсе. 7 бәйге деп жоспарлап отырмыз. Келесі жылда бұдан төмен болмайды. Дайындық жігіттердің мынадай бәйгелерді көргеннен кейін ат сатып алып отқан атқа қызығушы жігіттердің саны көбейіп келе жатыр. Біздің ең басты өзіміздің алда қойған 2400 жеті атқа келген мына қазақтың жігіттері, қазақтың балалары біздің ұлттық спортпен Ұшқыр бәйге 1600 метр мен 2400 метр қашықтыққа ұласты. 1600 метрде қатысушыларды оза шапқан Ескендір Белдібаев алтыннан алқа тақты. Сондай ақ 2400 қашықтықта да Ескендір қарсылас шақ келтірген жоқ. Аламан бәйге болса 20 000 метрді қамтыды. Бұл сайыста Ақмола облысының шабандозы Тимур Харитонов алғашқы болып мәре сызығын кесті. Басқа да жеңімпаздарға арнайы қаржылай сый-сияпаттар табыс етілді. Оразғали Нұрғалиев, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.